Ордабасы ауданында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша сала өкілдері жастармен жүздесіп, еркін форматта әңгіме құрды. Оған себеп те жоқ емес. Өткен жылмен салыстырғанда жемқорлыққа жол берген әрекеттер 15%-ға жоғарылапты. Пайда ойлама, ар ойла. Данабайдың туралыққа үндейтін бұл өлеңі жиынға арқау болды. Белең алып бара жатқан келеңсіз құбылысқа жол бермеу. Алдын алу мақсатында мамандар ауданның жастарымен бас қосты. Еркін форматтағы жиында Абай мұраларын қоғамда орын алып жатқан күнделікті оқиғалармен байланыстыра отырып, оның соңы болашаққа балта шабумен бірдей екені түсіндірілді. Абай атамызды барлықтарымыз мектеп жасынан бастап жақсы білесіздер. Ол жалғыз ақын емес, ол философшы. Дін жағынан, қай жағынан болса да, ол жасты Абай атамыздың жалпы ең бірінші өлеңін қай уақытта шыққан білесіздер ме? Жиналысты кәдімгі еркін форматта өткізсек деп ойлаймын. Бір-бірімізге қарап тұрып қалмай, сұрақ-жауап арасында әңгімелер айтып, сол уақыттан бастап елімізде осындай сыбайластыққа жібермеу мақсатында өте үлкен мәселелер көтеріп жүрген кісі екенін білесіздер. Ол сол нәрсенің бәрін бір сөзбен жеткізіп кеткен біздің атамыз. Тақырып та сол пайда ойлама, ар ойла деген мағынада келіп тұр. Ол дегеніміз не? Мына қазір өсіп келе жатқан жастар, елдің болашағы, елбасымыз да, одан кейінгі Қасым Жомарт Тоқаев президентіміздің де айтқаны, елдің болашағы өздерің сияқты жастардың қолында. Бәріміздің міндетіміз дұрыс тәрбиелі, ұрпақ тәрбиелі, елге жанашитын, елдің болашағын ойлайтын өздерің сияқты жастарды тәрбиелеу жалпы мақсатымыз. Қоғамның ілгері қарай жүруіне кедергі болып жатқан құбылыстың бірі сыбайлас жемқорлық. Ата заңға сенімсіздік тудырып, сенімге селкеу түсіретін бұл фактілер азаймай отыр. Мемлекет басшысы бұл күрделі құбылыс екенін, батпандап кіріп, мысқылдап шығатын дерт екенін айтқан болатын. Бұл тұрғыда мектеп көлемінде қандай шаралар жүзеге асырылып жатқанын айтқан Салтанат Дүйсенбекқызы жүргізілген сауалнама бойынша сыбайлас жемқорлық әрекеті қай салада алдын орында тұрғанын айтты. Өткен жылмен салыстырғанда жемқорлық әрекеттері үшін жауапқа тартылған адамдардың саны 15%-ға артқан, яғни 820-дан 912-ге өскен. Transparency International ұйымының 2019 жылы өткізілген сауалнамасының қорытындысы бойынша азаматтардың 28%-ы мемлекеттік ауруханалар мен емханаларды сыбайлас жемқорлықтың ордасы деп атаған. Бұл басқа мемлекеттік мекемелермен салыстырғанда әлде қайда жоғары. Мысалы, полиция 11%, жер қатынастар басқармасы 7%, мемлекеттік балабақшаларда 6% орын алған деп саналған. Қоғам болып күресуге шақырған мұндай жұмыстар көп ақ. Әйтсе де, арынан пайдасын жоғары қойған жандар қоғам дертін үдетіп барады. Президенттің жолдауында белгіленген 5 негізгі басымдылық еліміздің дамуының барлық салаларын қамтиды. Соның ішінде заңның үстемділігін қамтамасыз етуге арналған. Бұл құжатта маңыздылығы жөнінен айрықша көтерілген мәселе сыбайлас жемқорлыққа қарсы күреске қатысты. Сыбайлас жемқорлықтың мемлекеттік бәсекеге қабілеттілік едәуір төмендегі және қоғамға демократиялық қайта құрудағы жүзеге асыруды тежейтіні, елдің халықаралық беделіне көлеңке түсіретіні белгілі. Ең бастысы, адамдардың қоғамдық демократиялық негізіне деген сенімділігіне, заң мен әділеттілікке деген сенімсіздігі түптеп келгенде билікке деген сенімділігі кері әсер ететіні хақ. Қазіргі таңда мемлекет тарапынан жемқорлыққа қарсы күрес мақсатында ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Тамырын тереңге жайып бара жатқан сыбайлас жемқорлықпен күресу тек сала өкілдерінің жұмысы емес. Оны түбімен жою үшін қоғам болып атсалысу керек. Әдеп жөніндегі уәкіл, тәрбиесі жөніндегі қызметкерлер мен кейінгі буынның басын қосқан үш жақты жиында осы мәселелер қаралып, жиын соңында жастар адалдық пен туралыққа арналған Абай өлеңдерін оқыды. Арайлым Әпсағат, Нұрғанат Жарылқап, Айғақ қоғамдық телеарнасы.